Назарларыңызда бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Қаламызда балаларды қорғау мерекесіне арналған шаралар әлі де жалғасын табуда. Жалған кәсіпкерлік әрекеті облысымызға 38 миллион теңге көлемінде шығын әкелді. Ұлттық бірыңғай тестілеуге бір күн қалды. Пришахтинскідегі мәдениет үйінің қызметкерлері халықаралық балаларды қорғау мерекесіне арнап концерттік бағдарлама дайындады. Шараға атсалысқан барлық балаларға ойыншықтар таратылып, әкімшілік тарапынан көп балалы бір отбасына сыйлықтар табысталды. Аталмыш мерекеде ұйымдастырушылардың өздері де өнерлерін көрсетті. Пришахтинскідегі 3 жастан бастап 15 жас аралығындағы балалар сюрприз бест улыбка билерін орындады. Мерекелік кеште көрермендерді тамсандырған 8 жасар Дениназдың биімен айналысып жүргеніне 3 жылға жуықтапты. Мен биге қатысуды жақсы көремін. Біз билейміз, ярысы исамсы. Балғындардан құралған 10-нан астам өнер ұжымдары өз міндеттерін жоғарғы деңгейде атқарды. Мыңға жуық жеткіншек әнмен би билеп, көпшілікті тәнті қылды. Шараның негізгі мақсаты балғындардың көңілін аулау, үлкен өмірге бейімдеу. Бұл біз үшін үлкен жетістік, дейді ұйымдастырушылар. Аяжан Дәулетбай, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші қарағанда телеарнасы. Бүгінгі балалардың мерекесінен шын жүректен құттықтаймыз. Балаларымызға зор денсаулық, бақытты өмір, нағыз бала екенін сезіну үшін біздер үлкендер аянбай тер төгеміз деп айтуға болады. Бүгінгі мерекеге жиналған балғындарымыздың қуанышын айтып жеткізу мүмкін емес. Ұйымдастырушылар мен ата-аналар балаларымыздың келешегінен үлкен үміт күтеміз, дейді. Аяжан Дәулетбай, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші қарағанды телеарнасы. Ал облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков құлыншақ балаларды қорғау мерекесін балалар үйінің тәрбиеленушілерімен бірге қарсы алды. Облыс басшысы барлық баланы айтулы күнмен құттықтап, сыйлықтар табыстады. Тілші жалғастырады. Отбасылы болуды армандаған тәрбиеленушілер көпке ұшырған әуе шарларымен бірге өздерін тілектерін де қоса жіберді. Әрқайсысы бақытты балалық шақтың болғанын қалайды. Анастасия Черханова бұл жерде 7 жыл тәрбиеленіп жатыр. Для детей он самый лучший день. Им больше внимания, больше подарков дает. Лилия Каравянская да осы үйдің тәрбиеленушісі. Жасы не бәрі 7-ге толған бүлдіршін қазақ тілін жетік меңгерген. Оқу жылын үздік аяқтаған қызға мақтау қағазда тапсырылыпты. Ол өзін арманымен де бөлісті. Маған өте қатты сабақ ұнайды. Мен болашақта сабақ жақсы оқығым келеді. Нұрмұхамбет Әбдібековпен бірге қала әкімі Нұрлан Әубәкіров те балалар үйінің залына кіріп, жас бүлдіршіндердің өмірімен танысты. Сондай ақ тәрбиеленушілер келген қонақтарға арнайы концерт ұйымдастырып, өнерлерін көрсетті. Балалар үйінің директоры Светлана Буркеева тәрбиеленушілер туралы мақтанышпен айтады. Различную программу, хотим показать, что мы умеем делать, как мы умеем выступать. И, конечно же, целый день будет насыщен различными мероприятиями, все будет посвящено нашим деткам. Тәрбиеленушілер көтеріңкі күймен қонақтарды шығарып салды. Осындай мерекелерді жиі өткізіп, оларға аз да болса көңіл бөлу кез келген панасыз қалған баланың арманы. Ажар Молдашева, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші қарағанды телеарнасы. Қазақстан кәсіпкерлер қауымдастығы және жалпыұлттық қозғалыс Қазақстан 2050 қоғамының облыстық филиалы балалар үйіне қайырымдылық көмек берді. Шара аясында оңтүстік шығыстан балалар үйіне дейін автошеру ұйымдастырылып, балғындарға арнайы сыйлықтар табысталды. Автошеру оңтүстік шығыстағы шіркеудің тұсынан басталды. Қызықты мерекеге жүздеген автокөлік, он шақты мотоцикл қатысты. Шаһарымыздағы түрлі таксопарктердің жүргізушілері мен автоәуесқойлар майықтықтағы мүгедек балалар үйіне дейін қала көшесін аралап шықты. Мерекелік рәсім балалар күніне орай өткізілді. Осы кәсіпкерлердің басын қосып, бірігіп авто-мото пробег өткізейін деп жатырмыз. Жаңағы балалар үйіне барып өзіміздің сипатымызды береміз. Барлық кәсіпкерлерді осындай шараларға тартамыз. Бұл әрбір кәсіпкердің әлеуметтік жауапкершілігі болып келеді. Атадан ақыл, анадан мейірім көрінбеген жетім және әрі мүгедек балаларға жәрдем беру бұл қоғамдағы әр азаматтың адал міндеті болу керек. Баланың аты бала, ол ұлтына, жынысына, дініне бөлінбейді.
сондықтан балаға қандай қоғам тәрбие берсе, ол сонда ертең ер азамат болып тәрбиеленеді. Қайырымдылық акциясына 30-дан астам қала кәсіпкері атсалысты. Олар мүмкіндігі шектеулі балалар үйіне еліміздің телеарналарын көрсететін отау желілік табақшасының 10 данасын сыйлады. Балалар үйі қызметкерлерінің айтуынша, тағдырдың қиындығына төзіп жүрген жандардың балбұл жанған жүздерін көрудің өзі қуанышты әрі үлкен сауап болмақ. Балаларға арнап біздің мекемеге 10 спутниктік қондырғылар сыйлады. Бүгінгі жасап отырған қайырымдылық шараларына үлкен алғысымызды айтамыз. Мүгедек балалар үйінде ата-анасы бар балғындар да тәрбиеленуде. Қайырымды жандар қанша жерден көмектескенмен ата-ананың бір сәттік мейіріміне жетпейді дейді тәрбиешілер. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Стандартная система Профиль Галвин. Профиль Галвин 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Профиль Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қаламызда мерекеге орай тәртіп сақшылары бүлдіршіндерге қызықты шара өткізді. Пираттар мен кунг-фу панда, тайлунг сияқты түрлі ертегі кейіпкерлерін шақыртқан олар, бұл мейрамды колледж студенттеріне, оқушылар мен балалар үйінің тәрбиеленушілеріне, сондай-ақ ішкі істер департаментінің тізімінде тұрған жасөспірімдердің құрметіне ұйымдастырған. Балаларды қорғау күнінің қарсаңында өткізілген шара марапаттаумен басталды. Менің әкем тәртіп сақшысы тақырыбындағы сурет сайысына қатысқан балаларды Қарағанды облысы ішкі істер департаментінің полиция полковнигі Ардақын Тықпаев құттықтап сыйлықтар табыстады. Милые дети, желаю вам много радости в жизни и успехов в учебе. Растите здоровыми, счастливыми, добрыми и честными людьми. Марапаттаудан соң ертегі кейіпкерлері балалармен қызықты ойындар өткізіп, тегін балмұзды ақта таратылды. Ал тәртіп сақшылары жұртшылықты қару қолдану мен ізгесу қорғану шаралары сынды өз жұмыстарымен таныстырды. Бүгінгі күн маған өте қатты ұнады. Мен полицияның бүкіл машиналарын, бүкіл қару жарақтарын, құралдарын көрдім. Олар бәрі мен көңіліме толықтай кірді. Мен оның бәрін қатты ұнаттым және тағы да көргім келеді. Генерал-майор Мергенбай Жаппаров мүмкіндігі шектелген балалар үйінде назардан тыс қалдырмады. Аймақтың бас тәртіп сақшысы көптеген сыйлықтар әкеліп, бүлдіршіндерді бір қуантты. Тіпті тәрбиеленушілерді спорттық қажеттіліктермен де қамтамасыз етті. Біз жыл сайын сендерге келеміз. Осындай алтын балаларды тәрбиелеп отырған ұжымға алғысым шексіз. Жандары жадыраған бүлдіршіндерді көріп, бізде қуанып қаламыз. Тәрбиеленушілер болса, қолдарынан келген алғысын білдіруге тырысты. Концерттік бағдарлама ұйымдастырып, бірі ән салса, басқасы би биледі. Домбырада күй шертіп, мәнерлеп өлең оқығандар да баршылық. Ішкі істер департаменті бізден әрқашан көмегін аямайды. Балаларды әңгімеге тартып, олардың жағдайын сұраудан жалыққан емес. Келген сайын сыйлықтарын да ала келеді. Біз ол кісілерге алғыс білдіреміз. Ішкі істер департаменті өкілдері балаларды қорғау күнін ойдағыдай өткізгендеріне сенімді. Осылайша үлкендер жағы игі тілектерін білдіріп, ал тәрбиеленушілер ризашылықтарын айтып тарасты. Ақниет Балтанова, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қалалық мектептерінің оқушылары мен қамқоршылықтағы балаларға орталық саябақта қызықты бағдарламалар ұйымдастырылды. Сонымен қатар балғындар түрлі спорттық ойындар ойнап, өз өнерлерін көрсетті. Аталмыш шара балалар күніне орай өткізілді. Орталық мәдениет және демалыс саябағында өткізілген шараға шаһарымыздағы 78 мектептен 2000 бала қатысты. Олардың қатарында бастауыш сыныптар мен мектепке дейінгі және үйдегі қамқоршылықтағы балалар бар. Орталық алаңда өнер мектебінің оқушылары би билеп, ән айтып көпшіліктің көңілін көтерді. Балаларды қорғау мерекесімен құттықтаймын. Мен 62-ші өнер мектебінен келдім. Біз бүгін өз өнерімізді көрсетеміз. Біз ән айтамыз, би билейміз. Мереке аясында балдырғандар асфальттың бетіне сурет салды. Онда оқушыларға ерік беріліп, қиялындағы бейнелерді суреттеді. Ал спорттың 8 түріне сынға түскен балалар өздерінің ептіліктерін дәлелдеуге тырысты. Балдырғандардың әрқайсысы өз қабілетіне қарай шеберліктерін көрсетті. Біз балалар мейрамының барлығына тиімді болуын қалаймыз. Қаланың әр жерінде түрлі бағдарламалар ұйымдастырылды. Сондай-ақ мереке аясында жазғы демалыс лагерлері де ашылуда. Жалпы қаламыздағы әртүрлі шараларға 5000 бала қатысты. Ерекшелігімен көзге түскен балдырғандарға сыйлықтар тапсырылды. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Жалған кәсіпкерлігі әрекеті облысымызға 38 миллион теңге көлемінде шығын әкелді. Салықтан жалтару мен ақша жымқырудың бұл түріне қарсы күрес бүгінде күшейтілген. Жыл басынан жалған кәсіпкерлік фактісі бойынша 28 қылмыстық іс қозғалыпты. Бұл мәлімет облыс әкімінің қатысуымен өткен көлеңкелі кәсіпкерлікке қарсы әрекет мәселелері көтерілген жиында белгілі болды. Облысымызда көлеңкелі кәсіпкерлік пен жемқорлыққа қарсы 2014-2015 жылдарға арналған жұмыс жоспары жасалған болатын. Дегенмен бүгінде бұл құжатқа өзгертулер енгізілуде. Атап айтқанда, орындалу мерзімі 2025 жылға дейін ұзартылып, атқарылатын жұмыс пен жауаптылардың қатары көбейген көрінеді. Көлеңкелі кәсіпкерлерді анықтау үшін мемлекеттік мекемелер өзара ынтымақтастықта жұмыс жасауда. Осының нәтижесінде мемлекеттік қазынаға түскен салық көлемі едәуір арта түскен. Жыл басынан бері қосымша салық көздерін іздестіру жұмыстарының нәтижесінде 1,10 миллиард теңге бюджетке түсті. Оның 43,7 миллион теңгесі пәтерді жалға берушілермен, жеңіл көлігімен жолаушылар тасымалдаушылардан түскен қаражат. Мемлекеттік төлемдер мен салықтан жалтарудың тағы бір тәсілі жалған кәсіпкерлік болып табылады. Ақша жымқыруды көздеген алаяқтар бизнес ашып, аз мерзімнен кейін банкротқа ұшырағандарын жариялайтын көрінеді. Өкініштісі, жалған кәсіпкерлік айықпас дертке шалдыққан науқастардың атынан тіркеледі екен. Жалған басшы дүниеден өткен соң алаяқтарды құрықтау қиындыққа соғады. Бұдан бөлек, жиын барысында облысымыз өткен сенбіліктер 2 айлығының қорытындысы да айтылды. Сәуір айынан бастап 290 мыңға жуық облыс тұрғыны сенбілікке шығып, 17 мың гектар аумаққа тазалық жұмыстарын жүргізген. Осы мақсатта 1020 техника жұмылдырылып, 26 мыңнан астам көшет отырғызылыпты. Екі айлық сенбілік аясында 22 қоныс орны тазартылып, 1493 сыртқы жарық шамдары жөнделді. 388 үйдің қоршауы боялып, 26 мыңнан астам тау көшеті отырғызылды. Бұдан бөлек, Нұрмұхамбет Әбдібеков қала басшысы мен бірнеше аудан әкімдерін абаттандыру жұмыстарына қатысты есептерін тыңдады. Дәстүрлі сенбіліктермен қатар су тасқынынан зардап шеккен елді мекендерде қалпына келтіру жұмыстарына облыс жастары жұмылдырылған көрінеді. Облыс әкімі аудан басшыларына тазалық жұмыстарын жалғастыруды жүктеді. Сонымен қатар, абаттандырылған аймақ пен жасыл желектерді сақтау үшін тазалық ережелерін бұзғандарды айыппұлмен жазалауды ұсынды. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Османов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жазғы демалыс айларында қаланың қызу тіршілігінен демалғыңыз келсе, Қарқаралының демалыс орындарына жолдама алыңыз. Көрікті табиғат пен терең тарихқа толы өлкеде қолжетімді бағамен демалыс уақытын өткізуге болады. Қарқаралының туристік болашағы зор. Облыс әкімінің орынбасары мен бір топ кәсіпкерлер аталмыш елді мекенге саяхат жасап, туризм саласын дамытудың жолдарын талқылады. Ондаған туристік агенттіктердің өкілдері мен кәсіпкерлер облыс әкімінің орынбасары Ануар Ахметжановпен бірге Қарқаралы ұлттық табиғи паркінің көрікті де қызықты жерлеріне саяхатқа шықты. Таңның атысымен жолға шыққан экспедиция мүшелері бірнеше тарихи ескерткіштерге де соқты. Саяхат бағытындағы алғашқы әрі ең маңызды нүкте Құнанбай қажы мешіті болды. Егор мешіт была завершена в 1851 году и прослужил 30 лет. Топ мүшелері келесі аялдаманы жергілікті табиғат мұражайында жасады. Кәсіпкерлер бұл жерде тарихи жәдігерлермен танысты. Сонымен қатар саяхатшылар аталмыш елді мекендегі Будда шіркеуіне де бас сұқты. Қазақ жерінде бұндай шіркеудің пайда болу тарихы көпшіліктің қызығушылығын тудырды. Мы посетили Казанский дворец. Біз екі күн ішінде Қарқаралының көрнекті жерлерін аралап шықтық. Бұл жәдігерлер саяхатшылар үшін тылсым да қызықты тарихымен қызығушылық тудырады. Бұл жердің табиғаты да ерекше сұлу. Бұдан кейін экспедиция мүшелері Қарқаралы тауларына шығып, Қырыққолдың жағасына жайғасты. Ұйымдастырушылар кәсіпкерлер үшін мұндай шараны ұйымдастырудың маңызы зор екендігін айтады. Қарқаралының сұлу табиғатын өз көздерімен көрген туристік фирмалардың өкілдері болашақта бұл жерлерге туристерді тартатын болады, дейді облыс әкімінің орынбасары. Инфотурдың жалпы мақсаты біздің облысымыздағы туристік агенттіктердің өкілдеріне біздің туристік мүмкіншіліктерді таныту. Біз екі күндік инфотурды ұйымдастырдық. Осы екі күнде біз Қарқаралы ауданынан бірнеше демалыс үйлерін және де басқа туризм саласындағы бар инфрақұрылымды көрсетеміз. Осы инфотурдың негізгі мақсаты біздің облысымыздағы тұрғындарына туристік потенциалды көрсету. Қарқаралы ұлттық табиғи паркіне саяхат екі күнге созылды. Осы аралықта кәсіпкерлер елді мекеннің табиғатын тамашалап қана қоймай, тиімді ақша құюдың көздерін де қарастырды. Ең бастысы, туристік агенттік қызметкерлері Қарқаралы аймағын шетелдік демалыс орындарымен бәсекеге түсе алатындығына көздері жетті. Алмас Мұсабеков, Төлеген Рашитов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Одан әр жалғастырамыз. 11 жыл бойы мектеп қабырғасында білім алған оқушы білімдерінің сыналатын күніне бір тәулік қалды. Сынақ басталу алдында алаяқтардың дайын тест үлгілерін сатып жүрдеген ақпарлар түсіп жатқан көрінеді. Осы ретте Қарағанды облыстық білім басқарма қызметкерлері түлектерімен ата-аналарды сақтануға шақыра. Биылғы ОБТ-ның өзгешелігі тест қорытындысы бойынша түлектің аты-жөні жазылмайды, керісінше арнайы код арқылы оқушы өз қорытындысын біле алады. Сонымен қатар ғаламторларда бал деңгейлерінің көрсеткіштері белгіленеді. Айта кетер жайт, ОБТ тапсыру алдында алаяқтар жоқ емес. Білім басқару мамандары түлектерге сақ болуларын сұрайды. Ал енді қазір кейінгі кезде ақпараттар түсіп жатыр. Бізге білім және ғылым министрлігі тарапынан республика бойынша ақшаға ұлттық бірыңғай тестіне ақшаға өткіземіз деп ақша жинау хабарламалары министрлікке түсіп жатыр екен. Сол бойынша сақтандыру шараларын жүргізілсін деп хабарлама келді. Біз бұл қатарда барлық облыстың білім беру ұйымдарына бұл хабарды жеткіздік. Ата-аналармен ары қарай әрбір мектеп жұмыс жасап жатыр. Мұндай ақпараттардың жалған екендігін, бұл ақша қолма-қол ақша жасау үшін алаяқтардың жүргізіп жатқан шаруасы екен, сақ болу туралы әңгімелер жүргізілді. Қарағанды облысындағы су апатынан зардап шеккен бірнеше тоғандарды жөнге келтіруді кәсіп иелері қолға алды. Су қоймаларын қалпына келтіріп, балықтардың санын арттыруға алғашқылардың бірі болып Алихан А. жеке кәсіпкерлігі үлесін қосуда. Дәл осындай тұрғыда балық тұқымдарын Алихан А. жеке кәсіпкерлігі өз туғандарына жіберді. Бірден 4 тонна балық қатары енді едәуір ұлғайып отыр. Қала жұртшылығының демалуына жағдай жасап отырған меншік иелері жағажайды қыстың қоқысынан тазартып үлгеріпті. Тұматай Нұраталды қоймасында бүгіннің өзінде 6 түрлі балық мекендейді екен. 10 жыл бойы өз ісінің маманы болған қожайын бұл кәсіптің қыр-сырымен былай бөлісті. Бүгінгі күнге дейін 400 мың тонна балық тұқымын жібердік. Енді біздің тұтынушыларымыз кәсіптік және спорттық балық аулап дем алуларына болады. Бүгін міне тағы 4 тонна тұқымды алып жатырмыз. Қазір соны қоймаға апарып қоямыз. Кәсібіміз өзімізге ұнайды, дегенмен машақаты көп. Ұқыптылықты талап етеді. Алайда барлығы халық үшін жасалынып жатыр. Арнайы балық түрлерінің тұқымдарын сатып алып, кейін бағып-қағып, ірі балықтарға жем қылмай, қадағалайтын кәсіпкер биыл су апатынан аман шығыпты. Бұл көктем бізге қиын түсті, жан-жақтан ағылған судан аман қалдық, қатаң бақылауда болды, дегенмен сақтап қалуға барынша тырыстық. Жылына 2 миллион көлемінде шығыны бар қоймада 10-нан аса жұмыскер қызмет етеді. Шет ауданының Нұраталды ауылдық округінде орналасқан демалыс орны 16 гектар жерді қамтып жатыр. Аталған ауылдың басшысы да кәсіпкерлердің жұмысына дән риза. Кезінде бес қозын иесіз болған. Онда бұл платинаны жаны маңайы әртүрлі қоқыстарға толып, сәні былай кетіп қалған. Содан кейін бұл Тұматай платинасын облыстық водный хозяйстводан бізде То Алихан деген То Алихан жеке шектеулі серіктестік алып ретке келтіріп бұл жерді өзі жай жерден қалпына келтіре бастадық. Табиғат аясында тыныстануға не жетсін, демалуға барлық жағдай жасалынған қойма жерінде арнайы күйгіз үйлер де құрылып үлгерген. Қарағанды қаласына небәрі 70 шақырым қашықтықта орналасқан қоймаға демаламын деп ниет білдірген жан кез келген уақытта жолдама алып, уақытын тиімді өткізуге болады. Аймасағата жазған Мақтыбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі күннің басты мәселелері осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.